Күн қазіргі таңда көп больницаларда орын болмай, балалар өте қатты ауырып жатыр. 39-40 градус температура, айналамызда қанша адамдар ауырып жатыр. Сол себепті мынау мен заказдарым, міне бәрі де новый ашылмаған кардицепстар заказдар. Основной осы кардицепс жаңа туылған баладан бастап беруге болады. Ал енді үлкен кісілерде жөтелдер кетпей асқынып кеткен болса, давлениесі болмаса, мына зеленый кардицепспен шушан бірін тәрте ішесіз, бірін кешке ішесіз. Срочный асқынып кеткен жөтелдер болса. Және міне чай, новый чай бұл бронхаға, қақырықтарды шығарады. Сіз оны временно антибиотикпен басасыз, ол болмайды, ертең қайтып шығады. Мынау воспалительный процесстарды кетіреді, және міне стопный пластыр. Бронхаға жабыстырасыздар табанға. Бұл как система сияқты организмді очищать етеді. Заказ беріңіздер тездетіп.